Ох, бля, идея деймін да, короче. Ана өлеңді. Примерно анандай ғой, бүйтіп тұрамын да, ана сосын үстіне қарап қаламын да. Нейден бүйтіп, братан, келіп. Итак, барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін күн, бүгін көктемнің бірінші күні. Бүгін влогты бастадық балалармен, тамырлармен. Бүгін рекламный ролик түсіру керек. Құрмет деген сыйлықтар, подарка беретін жерге. Қарағандыда погода. Да, бір икспен түсіріп отырмын ғой. Кайф болып тұр. Настроение осы погодаға байланысты болып тұр ғой. Бүгін өзі күн жылыса, өзі видео түсіретін көп болып кетеді. YouTube влог. Не, я всегда вернулся. Балхашский тигр Арнат, да? Балхашский барыга Арнат. Балхашский ел Арнат. Не қайда енді, не дұрыс мына братандағы мен батяға сағат берейін ба или батяға сағат В общем, мынандай жерде, құрмет деген жерде. Батяға берген дұрыс сияқты мынаны ше. Сосын братанға нан берсем ше, типа. Нихуя, Мә, братан, саған несің ғой деп ше, қазақтың бір. Сені қуалап жүрсем. Осыны беремін, короче, ше, братанға, сосын нан беремін. Рекламный ролик примерно мынандай ғой. Осындай сағаттар бар мына жақта. Мына жақта блокнот бар, ойыншық, поншық. Осындай жерге рекламный видео түсіреміз. Негізі стрелкалар істей ма, істемей ма? Так, мынаны ауысу керек, кажется. Тоже істеу керек. Істеу керек, иә? 500 дейтін сияқты маған да, негізі. Өзіме 8 мартта подарок істеймін. Неге? Түрін әдемі болып тұр. Шапканы шешші. Шапканы шешші. Сен көрейінші деген ғой просто. Шапкаңды шешіп көр. Неше? Ашты қанша? Тұрамыз. Тема, тема, кайф, кайф. Мына жақта мынандай нәрсе. Е, ну, братан, бля. Мына ішінде жемшік бар екен. О, барсетка, сағат, короче. Все, болды, жетеді. Благородненький. Бүгін, в общем, бізде съемочный. Сен қалай қалайсың? В общем, съемочный темаларымыз басталды. Бүгін осындай не болады. Мынау бала жүр YouTube түсіріп, красавчик. В общем, біз қазір данный момент Жайдарман балаларым бар ғой жаңағы Қарағанды бойынша ше. Сол қыздардың арасына кімге береді? Кімге беретін? Мхм. Немен? Немен беретін дейсің? Мына аюды деген. Аюды ма? Бля, жоқ. Ешкімге емес. Өзім өзіме алып қалдым. А басқа нәрсе беретін болсаң, кімге беретін? Басқа нәрсе беретін болсам, бәріне беретін. Ешқайсысын танымайсың ба? Ешқайсысын танымаймын. Мен история түсіріп не? Алдық, қазір Сека братан үйіне барамыз да, бір екі кадрлар түсіреміз. Сека братан. Елнұрға звондаймыз да, айтамыз да, таксимен өте бер сол жаққа деп, или алып кетеміз да. Одан жаққа ма? Алып кеткенін істейсің ба? Білмеймін, қазір соны сұрайыншы, звондайшы мен қазір соны. Нече онда? Адресін қалай оның? Сол жетеді, короче. Елнұрдікі ма? Мынау тайыр. Қарағандының центрі. Базар бітеді қазір осы жерден. Болды. Центрдан өтіп бара жатыр. Дальше юго-востокқа пошли, поехали. Келем дегенше. Елнұр? Кайф, кайф. Погодадан кайфовать етіп отырмық мына жақта. Норма бүкіл Қарағанды осында жүреді. Сосын біз осындай жерде тандыр самса 2 плюс 1 деген жерге келдік. Ішінде Азия микс донер заказ бердік. Міне, осындай ағаларымыз бар. Салам, брат. Мынандай заказ беріп жатырық балалармен, тамырлармен. Донерді еще прямой көзімізше жасайтын ше. Палуандар, палуандар, ұнап отыр, ұнап отыр. Құрметті қарағандылықтар, егер де донер жегім келіп тұр деген желаниеларыңыз болса, осындай Степнойда орналасқан турист мына жақта бізде, аты осы біздің Қарағандының достопримечательности деуге де болады. Туристқа реклама болып кетті ғой, да? Жоқ, и сол туристқа қарама қарсы істеп отырған ғой, турист мына жақта норма. Нормаға реклама болып кетті ғой. Норманың тура жанында Азия микс. Азия микс. Үшінші реклама болды ғой, мынау. Да. Бір видеода үш реклама тығып жібердің ғой сен. Ай, Міне, турист айтты, міне, норманы айтты. Е, нравится, нравится. бля. Мына жақта бізде қандай самсалар? Ыстықтай піскен бет сатылады. Мына жерде бізде помидорлар сатылады. Помидорлар. Жалпы негізі Қарағанды бойынша енді қазір енді донер на Абая дейтін ашылды ғой жалпы. Бірақ донер на Абаяға мына жақтың донерлары жетпейді негізі. Ой, наоборот қой, иә? Мына жақтың донерлары жетеді. Нормально. Отырыңызшы мына жаққа. Сен похуй, бүйтіп алып түсіріп жүрсің, иә, камераны бүйтіп. Қиям ғой. А. Монтаждаймын ғой бұны. Өзім моменттерді ғана алып қаламын да. Бүйтіп, бүйтіп жүре берсін. Сондай блогер болсам, иә? Похуй түсіріп та. Вот, ребята, перчатками деп андай. Жақсы көреді ондай істейді, по идее. Бірақ просто өзімізге ұнамады да ондай істейді. Сөйтіп, сөйтіп ояк. Любительский екен мына донер ет. Осында екінші съемка. Дей бір болып тұрады. Кешке хабарласамын, братан, келеміз, соғамыз. Кеше не көрейін саған, спецовка. Кайф, кайф. Қазір осында бір подарка береді. Сондай, примерно сондайларды түсіреміз. Бұл жақта камерасын реттеп отыр. Общий қанша да, брат? Общий қаншаға шығады? Ютуб влог. Жүр, давай, келейік, не, бір тренировка істеп келейікші. Бір тренировка істегенде так бір приседание, екі отжимание. Гыр-гыр следя. Сен қызықсың е, брачка, бля. Салам. Жо, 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 жо. Кім оқырмандар? Сенің оқырмандарың. YouTube қой, иә? YouTube каналыңда. Ассалаумағалейкум. Бүгін осындай бір кішігірім Жаңағы видео нені, оны бөлек видео түсіріп аламыз ғой түсіріп қазір. короче. Көресіздер ғой. Или сағат ашып көрсету керек қой, по сути. А, давай, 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 давай. Бірінші біреуінікін беремін, сосын екіншісінікін беремін ғой, иә? Иначе мен не ма. Бля, мен что-то без сторис там. Кайф, кайф. Ебать, түсіп кетті, прикинь, нахуй. Сторис, да? Ты не меня пожалей, ты ее пожалей, ебать. А? Что ты делал там? Там что делал там? А? Ты что, ебаный в рот, в натуре? Ты, блядь, определи в этой жизни, кто ты, что ты нахуй, блядь? Хуйню страдаешь, ходишь нахуй. Давай нахуй соберись, блядь. Ваша очередь. Просто руку ему. Переживайте. Прям сильно переживайте за Не него. ругай его. Андай аянышты түрмен нетесің, не ругай деп ше. Ребенок же. Ну, примерно, да. Готовы? Раз, два, три. Успокойся, не ругай, все хорошо. Так, тихо, тихо, не так. Да, его ругать не надо, его Нет, я, успокаивать надо. а, я его успокаиваю. Да, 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 просто. Бірақ андай аянышты. Так, руку мне на плечо, может, устанавливать. Через 3 секунды вы Қазір бір затқа реклама Ничего не ролик. говорит, просто руку. Типа анау ғой, папасына ұрсады, қырылысады да, подарка береді осыны. Қабағын түйіп ше. И потом дальше меня хуярит. Мына кісіге қарап бірдеңе айтсайшы. Типа, какой нахрен ребенок деп ше, одан кейін тұрып қайтадан сізге ұрсады. Иә, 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 или аха солай натуре. Бүйтіп қолын қойып отқан. Ал ше қолыңды, бір бәле, бір бәле деп сондай болу керек Ага, қой. этот крупный план Да. через Бір, меня. екі, үш, кет. Алшы қолымды, бля, ебать. Маған Бастай бер, бастай бер, бастай бер, сразу бір, екі, үш теңге. Екі, үш, ругай. Ты где вот это ходил вчера там? Что делал там, ёб твою мать? Эй, ал қолымды, бля, ёб твою мать, бля, и ты у меня, блядь, получишь, сука. Әдемі, әдемі. Так, Дархан, Бля, блядь, нихуя рвется. Мен не істеймін, тоже мен ба? Тоже өйстіп жан жағына қарап грустный болсайшы. Екі, үш. Уже мәзбіз. Тағы да тартып бер. Өзің араларында кадр снимать өтсін. Прям уж впритык к себе там. А, все, понял, понял. Бір, екі, үш, кет. Все, қуаныс, қуаныс, қуаныс. О, бля, ты другой базар ма? Молодец, красавчик. О, бля, пиздец кетіп жатыр мыналар негізі. Қуанамыз тоғыз да. Да, сен батяның бетінен бастайсың ғой, иә? Отырыңыз. Жоқ, осылай отырсың ба или Да. Мынау қармақтарды бір көрсетіп аласың ба, мынаны ше? Тема, тема. Кайф, кайф. Біледі бұл да. Еба, мысық екеу екен ғой, оказывается, бұларда. Үшеу ма даже. Бес қазанға келіп, мына жақта тағы бір съемка жасаймыз қазір балалармен. А, иә, иә. Жестко қысылып кетті негізі андай. Ұстай алмайды екенмін, оказывается, күлкімді. Аналардың басына барсам, уах, бәрі қарайды ше аналардың, иә. 8 Брат, март. Брат. Аналарын тұрып жүрсіз. Брат, бергіші. Иә, иә, бергіші, брат. Бәрі өзі. Группасы. Біз пранк жасап арасы бір бірімізге таянамыз да, короче, ше. Аны кешірші, ананы ше, короче, қыздың реакциясын көрейін дегенбіз ғой мына. Кім айтты соны? Мен айтамын ғой, короче, сосын біз сұрап жатқан ғой, нормальный қыздар ма, юмор түсінетін мен деп ше. Сізді танимын ғой негізі. Аналар да таниды ғой явно, иә. Білмеймін. Жоқ, как будто что он подстроил еще, короче, ше, и вы хотели, короче, с ним познакомиться, короче, или так. В общем, нормальный қыздар ғой, иә, бағанағыдай прикол түсінетін. Түсінетін шығар, по идее. Бүгін бірінші күн оқып жатсыңдар ма? Бүгін пансайн деп жатқан сияқты ма? Екінші курспыз ғой. Ебать, 2 жыл бойы сонда білмейсің ба группаның қалай екенін? Білемін, білемін. Е, түсінетін шығар деп ойлаймын. Көтереді, андай қатты несі. Жоқ, жоқ, жоқ. Андай ғой, короче, типа. 12 жыл. Родной. Жақсы адам, анда андыша ақ көңіл екенсің адам. Любой жерге пранк шыға берсең. Үйтіп, үйтіп. Ар жаққа отырайсың. Можем сесть ровно? Өзім білемін мен. Енді мен өзім білемін. Сидим, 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 сидим. Чуть-чуть, она болевший кетіп. В общем, осында бір соңғы видеолар, соңғы кадрлар қазір осында түсіреміз. Сосын бағана ең бірінші барған магазин бар еді ғой, соны сол жақтан аяқтаймыз ғой. Жанында Баязет бар, балалар бар, Бесқазған ішінде, Қарағанды тура ортасында, кафенің ішінде түсіріп отырмық қазір. Подарка береді осымен. Получается, 8 мартқа арналған видео болып тұр ғой. Мишканы беріп жатқан. Ешкім бесейші.